Демалыс күндері Петропавлда спорттық балдық би түрлерінен солтүстік Қазақстан облысының ашық біріншілігі өтті. Осымен 13-ші жылы өткізіліп отырған дәстүрлі экзерсис турниріне қазақстандық және ресейден келген 300-ге жуық биші қатысты. Жарысты тамашалап қайтқан әріптесім Саят Ермен жалғастырады. Жалынды румба, ча-ча-ча мен ырғақты вальс. Біріншіліктің шымылдығын ең кішкентай бишілер ашты. Олардың бұл әдемі спортқа келгендеріне бір жылда толмаған, десе де балдық билерге тән ритм мен көңілді бүлдіршіндер барынша жеткізуге тырысты. Кейін паркетке юниорлар мен ювеналдар шықты. Вальс, румба мен чачашадан бөлек олар классикалық танго, самба мен джайв сынды латынамерикалық тағы еуропалық билердің бірнешеуін қазылар сынына ұсынды. Бір уақытта паркетке бірнеше жұп шығып, әрқайсы бидің үш түрін билейді. Бұл үшін оларға тек 2-3 минут беріледі. Осы уақыттың ішінде жеткіншектер өз деңгейлерін көрсетіп үлгерулері тиіс. Біз ча-ча-ча, самба мен джайфты биледік. Менің сүйікті бием ча-ча-ча, ал Богдан джайфты құп көреді. Жарысқа тыңғылықты дайындалдық. Шеберлік сағаттарына қатысып, күнде жаттықтық. Жаттығу барысында біреуіміз қимыл қозғалыстарды ұмытып қалсақ, ұрсысып қалатын әдетіміз бар. Бірақ кейін екеуіміз де жинақылық танытып, жанымызды салып билейміз. Осылайша бұған дейін Қазақстан, Белоруссия мен Грузиядағы чемпионаттарда топ жардық. Чемпионат барысында алаңға 300-ге жуық жас биші шықты. Павылдық жетіншектерге Астана, Қарағанды, Степногорск пен Рудный және Ресейдің Омбы мен Троицк сынды қалаларынан келген спортшылар тиісті бәсекелестік көрсетті. Соревнования проходят по возрастным категориям. Жарысқа 4-18 жас аралығындағы жеткіншектер қатысып жатыр. Олар Латын Америкалық және Европалық билерді, әуесқой және кәсіби деңгейлерде биледі. Балғындардың өнерін Қазақстан мен Ресейден үздік бишілер сынауда. Жарысты ұйымдастыруға атсалысқан үшін облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына алғыс білдіремін. Топ жарған жұптарға кубоктар мен дипломдар табысталды. Сондай-ақ біріншілік барысында 7 жасқа дейінгі балғындарға арналған сәнді киім үлгісінің көрсетілімі де өтті. Саят Әлмек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.